Ассалаумағалейкум. Мынау Ұлытау облыстық аграрлық несие корпорация арқылы мына Жанархамыздың несие серіктестік корпорациясының көмегі арқылы біз 60 миллион кредит алдық, 237 басқа аткорымдық бордақылау алаңына. Рахмет, міне өте көңілімізден шықты. Бір 15 күннің шамасында тез өте жылдам істеп берді. Осы кредитті бізге осындай жеңілдетілген несие беру арқылы осылай ісімізді жүзеге асырып аттық. Өте ырзамыз бұл кісілердің істеріне. $237 басқа 60 миллион ақшалай көмек алдық. Соның арқасында мына аткорым қазір осы неде 240 бас тұр, сол аткорым бұқалар мал бордақылау алаңына. Отырған Берікбол шаруашылығы қожалығы осыдан 5 жыл бұрын ашылған болатын. Сол уақытта Жаңархан несие серіктестігі арқылы 15 миллион жеңілдетілген несие алып, шамалы мал басын көтерді. Одан кейін жерін ұлғайтып, енді соңғы 2 жылдан бері бұл кісілердің кәсібі мал бордақылау алаңы. Мал бордақылау алаңдары мемлекеттік жеңілдетілген несиелер бойынша бұл кісілерге мал басы 300-ге жетпегендіктен бұрынғы жеңілдету субсидиялау программаларына кіре алмаған. Мен биылғы жылдан бастап Ұлытау облысы құрылғаннан бері бұл Ұлытау облысындағы алғашқы проектілердің біреуі, жобалардың біреуі. Бүгінгі таңда Жаңархан несие серіктестігіне өтініш білдіріп, 600 миллион теңге көлемінде жеңілдетілген несие алып отыр. Оған бүгінгі таңда 236 бас мал сатып алып, бордақылауға кірісті. Бұнымен бірге өзінің бұрыннан бордақылап отырған малдары да бар. Тағы да 240 бас мал осы жерде бордақыланып жатыр. Өздерінің бұрынғынан келе жатқан 100 бас малы келесі базда, келесі осында қоражайда семіртіліп жатыр. Бұл жеңілдетілген несие бұл кісілерге белгілі уақытқа беріліп отыр. Бұл кісілер ол шартының бәрі ыңғайлы болғандықтан келісіп отыр. Сонымен бірге осы проект біткеннен кейін енді бұл кісілер таяу арада осыларға қажетті техниканы да сатып алғалы отыр.